Ал, ассалаумағалейкум баршаңызға, қайырлы күн, демалыс сәтті өтсін. Таңғы жұмыстарымызды бітіріп, қазір бір тамақтануға келіп қалдық енді. Бұхара деген. Дилер. Сәлеміз. Анау дерзк сияқты. Ал, ас болсын. Ас болсын, ас болсын. Рахмет, рахмет. Мына жерде Инстаграмнан көріп жүр едім алдында. В общем, жаңағы немді, очкиімді айттым ғой негізі біреу. Е, дерзк, дерзк дегенге алданып қалғанмын ғой мен. Біреулер сәл пәл телевизорды жабыстырып киіп алғансың ба деп жазыпты да. Прикол. Ауыстырып алдым, мынау қалай енді? Мынау Burberry деген очки ғой таза. Мынаны айс көрмесін дейді ғой ол қарап, мә деп бір. В общем, жүрмін әлі. Енді қайтам. В общем, жеңгеміз осындай күшті заттар салып жіберді мамаға. Рахмет үлкен. Дерзк, дерзк. Абдушинский бағам. Болды, болды, келіп тұр, інім. Болды. Не бар тағы деп ала берсең. Баршаңызға қайырлы күн, достар! Қалдарыңыз қалай? Жексенбі күндеріңіз сәтті өтсін. Мен кеше негізі кішкене ауырдым, кішкене емес, нормально ауырып жатып қалдым. Кешке жақын дәрі ішіп, кішкене дұрысталып, жұмыстарымызға кірісіп кеттік. Бүгін де енді осындай ауа райы керемет болып тұр Алматыда. Тұрып шығайын деп лазерге келдім, қыздарға арналған. Өте прям мен іздеп жүрген лазер осындай. Қыздар, тек қана қыздар өздерінің жаңа көрсеткім келмейтін жерлерді өзін жасап алуға болатын сондай лазерге келдім. Кірген кезде сіздерге барлығын айтып Мына көрсетемін. Иісті бұрқыратып мынау. Мына иіс бұрқыратып мынау. Ойбай, ойбай, ойбай. Күшті. Не жейміз, апа? Бешбармақ. Бешбармақ? Бешбармақ. Ей, жаным, қарашы. Ең әдемі, ең сұлу менің апам, иә?